Әйелдердің зейнет жасын ұзарту 5 жылдан соң ғана кезең-кезеңмен жүзеге асырыла бастайды. Елдегі зейнетақы реформасы мәселелеріне қатысты үндеуінде елбасы осындай ұсыныс айтты. Кеше мемлекет басшысы зейнетақы жүйесін жаңғырту туралы заң жобасын кері қайтарған еді. Осы құжаттың олқы тұстарын айтқан президент бір қайнау ішінде кеткен заң жобасын жетілдіруді тапсырды. Мемлекет басшысы азаматтардың міндетті 10% зейнетақы шығысына жұмыс берушінің есебінен қосымша тағы 5% қосылып, міндетті кәсіби зейнетақы салымын кезең-кезеңмен тағы да 5%-ға көбейту жөнінде тапсырма берді. Мұның себебі мен үкімет пен ұлттық банк іс-әрекетінің олқылығынан деп көремін. Жалпы мен үкімет пен ұлттық банктың жаңа зейнетақы заңнамасы туралы халыққа түсіндіру жөніндегі жұмысына оң баға бере алмаймын. Түсіндіре алмады деп есептеймін. Біріншіден, осындай өте маңызды әлеуметтік заң жобасы немқұрайды қаралды. Жай заңдар менен бірге қаралып кетті. Екіншіден, оны халыққа насихаттау ісі дұрыс жүргізген жоқ. Нәтижесінде қазақстандықтардың айтарлықтай бөлігі қазір зейнетақы реформасының түпкі мәнін түсінбей қалды. Бүгінде зейнетақы заңнамасына өзгерістер енгізу керек екені анық, оны біз көріп отырмыз. Бұл жаһандық үрдіс.